Армысыздар, құрметті көрермен қауым, бұл Еркін ой бағдарламасы, бағдарламаны жүргізетін мен Ақылас Ожайұлы. Ең әуелі әңгімемізді бастамас бұрын, студияға келген қонақтарды таныстырып өтейін. Филология ғылымының докторы, профессор, алаштанушы ғалым Сағымбай Жұмағұлов. Келесі кейіпкеріміз Еуразия ұлттық университетінің докторанты, әдебиеттанушы, алаштанушы ғалым Заңғар Кәрімхан. Келгендеріңізге көп-көп рахмет. Енді біз бүгінгі тақырыбымызды қазақтың рухани көсемі болған, саяси көсемі болған Әлихан Бөкейхановқа арнауды жөн көріп отырмыз. Бір нәрсе айдан анық күннен раушан ғой деп ойлаймыз. Егер қазір Қазақстан, қазіргі мында біз өзіміз табанымызбен жер басып, ауасымен дамылдап отырған Қазақстан 91-ші жылы тәуелсіздікті алмаса еді. Егер 36-шы жылы КСРО құрамынан бөлініп кетуге дербес бөлініп кетуге құқығы болмағанда одақтас республика санатына қосыла алмағанда. Ал одақтас республика санатына қосылмас еді 20-шы жылы автономиялық республика болып құрылмағанда. Автономиялық республика болып құрылмас еді 1917-ші жылы Алашорда автономиясы болмағанда. Алашорда автономиясы болмас еді Әлихан Бөкейханов болмағанда деп осы қисын жасауға болады ғой қалай болғанда да. Сол біз сөзімізге тиянақ қылып отқан Әлекеңнің қазақ тарихындағы, әдебиетіндегі, танымындағы, саясатындағы орны қандай? Ең әуелі әңгімеміздің әлқисасын осыдан бастасақ. Сәке өзіңіз. Иә, шындығында жаңа жақсы ойды өрбіттіңіз. Мемлекетшілдік деген дәстүр бар, тарихи сабақтастық. Сіз айтып отырған сол бүгінгі тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің өзінің тарихи бастауларында тұрған үлкен ірі алып империялар болды. Ол енді бұл қазақ топырағына қарата айтқанда мынау сақ құм дәуірі әрине әсіресе мынау ерген өкен өздеріңізге мәлім Алтай кезінде мағжан жырлаған сол түрік қағанаты соның негізінде өзі алтын орда алтын орданың негізінде қазақ хандығы ал енді қазақ хандығы дегенде әрине төрелер институты ерекше аталады Әлихан Нұрмұхамедұлы Бөкейхан сол төре тұқымынан ол кісі өзі айқын айтқан хан баласында қазақтың хақысы бар, қазаққа қызмет етпей қоймаймын деп. Ал енді мемлекет мәселесі жағынан алғанда да Әлихан Бөкейхан ол енді үлкен мемлекетшіл тұлға. Сондықтан да мемлекеті жоқ жұрт жетім жетекшілді дегенде де осы Әлихан Бөкейхан айтқан. Әрине. Иә, Әлихан Бөкейхан. Ал Әлихан Бөкейхан жалпы өзі пассионат тұлға болғандықтан ол өзінің ұлттың, халықтың түптің түбінде өзінің еркіндігіне, азаттығына, бостандығына деген ұмтылысының бұлақ үшіне сенім артты. Өткен Әлихан Бөкейхан тағы да айтады, біз қара суды тегіз ағызған атаның баласымыз дейді. Түбір ел болмай қоймаймыз дейді ғой. Мемлекетшілдікті қалпына келтіруде дұрыс айтасыздар, алаш қайраткерлер тарихи миссиясын атқарып шықты. Атқарып шықты. Әдебиеттегі орны. Иә, қандай өзіңіз енді еңбек жазыңыз әдебиеттегі Әлихан Бөкейханның орны, бейнесі. Иә, Әлихан Бөкейхан ол үшін мәнінде біздің алаш идеясын, алаш идеологиясын негіздеген қалам қайраткерлер жырлағандай ол ұлттың рухани көсемі бола білді. Және де Әлиханның осы бейнесін әдебиеттегі советтік идеология, тоталитарлық жүйеге, социализм қанша қыспақ қалса да, ол өзі жарып шықты. Өзі Әлекеңнің тағы да айтатыны бар, Әлихан Бөкейхан күнді көретін ұрпақ келеді деп. Сол айтқанда әдебиетте Әлихан Бөкейхан бейнесі ол енді біздің сол кезеңдегі алаш қалам қайраткерлері Әлихан Бөкейханның тарихи портретін, бейнесін сомдығының бастауында тұр. Оның генезисі дейміз бе, эволюциялық даму жолы дейміз бе, сондықтан Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, енді Мәшһүр Жүсіп Көпейұлына қатысты алғанда Сұлтан хан Ақылұлы, алаш танушы, осы архив деректерін ақтару, қопару барысында осы Мәшһүр Жүсіп Көпейұлының тікелей Әлихан Бөкейханға арнаған өлеңі бар деген деректі цензорлардың аудармалары арқылы көрген. Катановтар өзіңіз білесіздер ғой, енді кезінде бұлардың бәрі цензорлар болды. Ал енді өзім Сұлтан Махмұттан, Сұлтан Махмұттан енді әр жақта біз енді кімнен бастап отқанымыз заңдылық. Иә, анық қой. Иә, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы, сонда Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы мынау мемлекеттік думаға, жалпы ояну дәуіріне ерекше екпін жасап келіп, ойлайтын елдің қамын ерді жібер, жерінен суырып ап, көрде жатқан дейді. Ойпыр. Жойқын пікір айтады. Ал оның астарында әрине Әлихан Бөкейхан сынды ұлы тұлғалар тұрды. Ал одан кейін өзі эволюциялық жолмен Шәкәрім Құдайбердіұлы, Нарманбет Орманбайұлы, Әріп, Әсет, Сұлтан Махмұт, Ғұмар Қараш, сөйтіп Мұхтар Әуезов деген бертінгі советтік дәуірдегі социализммен жазылған шығармалардың өзінде де жанама кейіпкер ретінде айтылады.
Соттан әдебиеттегі Әлихан Бөкейхан бейнесі дегенде, осы Шәкәрім Құдайбердіұлы Мұтылғанның өмірі. Бұл енді атақты. Жаңа біз атап көрсеткен мәшһүр Көпейұлы сөз шықты біздің қазақ баласынан деп алып отырмыз. Мына әр Тәңірбергенұлы, енді Міржақып Дулатұлы мен Әлихан Бөкейханұлы мен Семей абақтысында түрмеде отырған кезеңде үлкен рухани қолдау көрсеткен. Нұржан Ошабайұлы Алаш Ордаға, бұл енді Алаш Орда үкіметі, Алаш партиясына арналған бір өлеңдер циклы бар. Бұларда бір өте бір қастерлі құнды дүние. Бұлардың бәрі ұлттық идеяны, ұлттық идеологияны жырлау. Өткенде Сұлтан Махмұт кешегі қара күнде болмап еді, бір күн, бір шолпан бар еді. Олардан басқа кім бар еді қазақ үшін шам болған жүрек майын деп Байтұрсынұлы, Дулатұлы, Әлиханды айтады. Сондықтан да мына Нұржан Ошабайұлы, Нарманбет Орманбетұлы құрылтайға барғанда дейді, өйткені бұл өлеңдердің бәрінде жалпы осы Алаш қозғалысы, Алаш автономиясы, Алаш Орда үкіметінің бұл тарихи миссиясын ұғынамыз. Өйткені құрылтайға барған кезінде деген кезеңде бұл екінші жалпы қазақ съезі. Өйткені бірінші жалпы қазақ съезі, екінші жалпы қазақ съезі дейді. Сонда қандай қаулы шықты? Ал енді қаулы деген кезеңде Сәбит Дөрентайұлы кезінде қаулы дегенде өлең жазған. Сондықтан енді оның аясы өте кең. Мынау Көкбай Жанатайұлы және де ең бір ғажап құдіреті Алаш идеясы мынау Қазақстаннан тысқары жерлерде де біздің қазақ қалың қазақ шоғырланған мына Қытай, айталық сол өңірлерде, Шығыс Түркістан дейміз, Қытай, Моңғолия елдерінде де жырланды. Соның ішінде де мынау Ақытқа өлім жолы өлеңдері, одан бөлек енді Әсет Найманбайұлының Атақты Алашқа деген дастаны. Сондықтан енді осы жерден бір сәл тоқтап, басқа тақырыптарға ойысып, өзіңнің әлекеңнің түпсіз терең осы сөзді ары қарай сабақта кетсем, мысалы неге сол жаңағы біздің әдебиет қайраткерлерінің барлығы Әлиханға арнап пірікті отыр былайша айтқанда, құрметтеп отыр. Себебі мемлекеттік қайраткерлік деген шығар ғой. Мемлекеттік қайраткері деген ол барлық этаптарға барлық негізгі жауап беру керек. Мәселен, бұл Әлихан Бөкейханның негізгі білім саласы ол жаңағы ормантанушы ғалым ғой, географияның маманы ғой. Одан кейін екінші алған білімі экономика, статистика. Осындай міне екі университет бітіргенменен ол кісі жаңағы қазақтың өзінің дүниетанымына жақын, мысалы сөз өнеріне, басқа ғылым салаларына, ғылымға, аудармашылыққа, публицистикаға, әдебиет тану ғылымына өте жақын болды. Сондықтан бұл кісі сондай жаңағы өзінің кәсіби тұрғыдан алған білімімен қоса ұштастырып, басқа ғылым салаларында көп еңбек сіңірді. Мысалы әдебиетшілігі, тарихшылығы, публицистикалық еңбектері, тіпті мынау ғылым, іргелі ғылым саласына айналған абайтанудың ең басында тұрған тұлға екендігі қазіргі күні ол әбден жан жақты зерттеліп ғылыми айналымда қойылды орнына, орны берілді. Одан кейін әдеби сыншылығы бар. Жаңағы өз заманында болып жатқан әдеби процестердің барлығына да бейжай қарамай барлығына сын айтып отырды. Ахмет Абайдың өлеңін кім қалай қолданып жүр? Кімдерде қандай өлеңдердің шатасулары бар? Тіпті бұрынғы эпикалық жыр Қарақыпша Қобыландының осы дәуірге қалай жеткендігі, кімдер жырлады, оның түпнұсқасы қалай және қалай жырлаған арасында жаңа өзінің сын пікірлерін жариялап отыр. Бізде енді қазіргі саяси қайраткерлер, мемлекеттің аса көрнекті қайраткерлер дегенде бір ғана жаңа саясат жолымен кеткендер ғана түсінетін сияқты. Ал негізінде мемлекеттің тұсқасын ұстағаннан кейін ол тек қана өзінің ішіндегі халықтың ортасынан қайнап шыққаннан бөлек ол сол әлемге жайылған өз ортасы және сол уақыт барлық үдерісін, барлық процесін байқап отырған тұлға ретінде білді. Өйткені бұл кісінің тағы бір аудармашылығы ретінде айтуға болады. Астрономия деген атақты оқулықты Филомарионның аударып шығарды. Және оны аударғанда да Абай үлгісінде мысалы дәл соны сөзбе сөз емес, анау қазақтың ұғымына анықтап тұрып, соған жеткізіп тұрып аударады ғой. Мысалы былай дейді. Мынау ай деген ғажап нәрсе бар, айға барып қазақты жатқызып қойса жалқау қазақ қуанып-қуанып жататын жер екен ғой деген сияқты. Сонда жаңағы арасында жаңағы өзі айтып отыратын жаңағы әжібасы да бар, мысқылы да бар, сол арқылы керемет аударып шыққан. Міне Әлекеңнің жаңағы өзі саяси қайраткерлігінен бөлек әдебиетке сіңірген еңбегі өте бір бөлек белес. Рахмет пікірлеріңізге. Шындығында Әлекеңнің тәржімалығы дегенде бір жойқын дүние. Енді ана Манаш Қозыбаевтың айтатыны ғой, бар ғой, біз Әлихан тауының әлі етегіндеміз деп. Өте бір масштаб үлкен адам ғой. Мысалы оның Сан-Пьерден Толстой аударған жаңа дін таласы дегені қандай? Мысалы Әлекеңнің дінге деген сол кезде өзінің енді адам ең жақсы көретін, өзінің ең позициясына жақын келетін дүниені аударады ғой. Аудару деген өзінің көңілін қошынатқан дүниесін аударады. Сонда ғана жаңағы дінді түсінуі, Құдайды түсінуі қандай дін болу керек, қандай деңгейде аударған болса соны қарасаңыз. Дін таласы деген еңбек, бір керемет еңбек. Енді мына Сағымбайға сізге қойылатын бір сұрақ, бұл енді
Жалпы енді азаттық пен алаш деген сөз өзі бір қамшының өрімінде бір контекстегі бірінен бірін бөліп алуға келмейтін сөз ғой. Қалай болғанда біздің енді егемендігімізге биыл 30 жыл. Сіз қызмет істеп отырған алаш институты. Осы енді жаңа азаттыққа бірден бір жанымен тәнімен күрескен соған өмірін арнаған бір адам болса алаш буыны ғой, алаштың тобы. Осыған байланысты сіздер нендей шаралар жасап жатсыздар? Қандай жоспарларыңыз бар? Осы хақында айтып отырсаңыз. Енді сұрақ орынды. Осы Евразия ұлттық университеті жанында алаш институты кезінде болса академик алаш тонушы Дихан Қабзабекұлы негізін қалаған. Сонан қазіргі таңда директоры алаш тонушы Әлихан Бөкейхан мұрасын жинаушы ол Сұлтанхан Аққұлұлы. Бір ғана Сұлтанхан Аққұлұлы осы институттың басшылығы ретінде жалпы үлкен ауқымды істер атқарды. Өйткені Әлихан Бөкейханның 15 томдық шығармалар жинағының 3-ші басылымы жарық көрді. Одан бөлек енді бір өзі бір академияның қызметін атқарып отырған Сұлтанхан Аққұлұлы осы монографиялық зерттеулер қазақ жерінің жоқшысы еңбегі. Одан кейін ол енді орыс тілінде, украин тілінде, ағылшын тілінде жарық көрген жайлар бар. Одан бөлек енді әр жылдар бедерінде үлкен істер атқарылып жатыр. Ақжол газетінің 25 томдығы, одан бөлек мынау Елдес Омарұлы, Тұрағұл Абайұлы, Ахмет Мамытұлы шығармалары, Мұлдығали Жолдыбайұлының шығармалары жинағы осы алаш институты тарапынан жарық көрді. Одан бөлек енді осы Әлихан Бөкейханның кезіндегі 150 жылдығы, оның ЮНЕСКО көлемінде аталып өтуі, одан бөлек биылғы енді осы 3-ші наурызда үлкен халықаралық онлайн конференция өткізу жоспарлап отыр. Оған осы мемлекеттің лауазымды тұлғалары да қатысады. Ал енді шын мәнінде алаш тану ол енді ұлт тану, ел тану деген өзекті мәселелермен сабақтас. Ал енді алаш қайраткерлері алаш ренессансын тудырды. Ал алаш ренессансы дегеніміз ол енді адамзатқа, ұлтқа деген сүйіспеншілік, сананың еркіндігі, рухтың азаттығы дейтін болсақ, біздің алаш қайраткерлері осы ренессанстық жаңару, жаңғыруларын бастауында тұр. Сондықтан да жаңа өзіңіз айтып отырған тәржіма болсын, шын мәнінде бір ғана тәржіма мектебі айталық жаңағы Сурат кафеханасынан бастап, Заңғар бауырымыз айтқан Фламарионның астрономиясына дейін аударған кезеңде анау келтірген мысалдардың бәрі өз ананы тәржіма деп алғанмен мұнда қазақтың иісі, қазақтың рухы бар. Өзі Әлихан Бөкейхан көбіне аудармаға, тәржімаға қатысты айтқан кезеңде Байтұрсынұлын ерекше бағалайды ғой. Байтұрсынұлы бағалап кезінде ана қудалауда жүрген кезеңде де қорған болды. Сол кезеңде он истинный пророк своих убеждений деп бағалайды енді. Сонда көбіне айтатынына қазақтың тымағын кигізді дейді ғой. Әлекең сол айтқандай қазақтың тымағын кигізді. Бүкіл аудармаларына, Толстойдың аудармаларына да ерекше ден қойған. Сұлтанхан Аққұлы осы аударманың үш ерекшелігін атап өтеді. Сол ерекшеліктің бірі осы Толстойдың өзі аудармамен бірге Толстойдың суретін беру, екіншіден жаңа Қажы Мұраттың суретін беру деген мәселелер осы бәрі жағынан алған кезеңде. Сондықтан да қазақтың иісі шығады. Осы түптеп келген кезеңде қазақ баласының танымын, санасына бір жойқын серпіліс әкелу. Өткені бұлардың бәрі бір кіршіксіз әлем. Өткені Әлихан Бөкейханды айтады, өмірден өткенде бір құлаш жер жетеді дейді. Бұл енді өте терең пайымдап отыр ғой. Өткені сөз өтімді болу үшін, алаш идеясы ұлттың санасынан сіңіру үшін де бір тұлғалық қасиет болу керек. Харизматтылық, креативтік, одан бөлек өзінің жан әлемің, өзінің иманың таза болу керек қой. Алаш қайраткерлерінің бәрінде осы ілкі қасиеттер болды. Ұлт сүйді, соңынан ерді. Енді алаш қайраткерлері тарапынан әлі де зерттеп зерделенетін мәселелер өте көп. Алаш институты болсын, жалпы бұл енді бұл салаға, бұл мәселеге өзі шындап келгенде мемлекеттік идеологияның тетігі, өзегі болу керек. Өйткені ерте ме кеш пе біз өзі бір түп өзегімізге, бір сакралды әлемімізге, архетипімізге, рухани кодымызға ораламыз. Сол кезеңде біз үшін өзі кезінде Әлихан Бөкейхан да Мәскеуде темір қазық деген журнал шығарды, білесіздер. Нәрте Төреқұлұлы сол қазақ үшін темір қазық болады. Сондықтан да енді жойқын жаңағы қай салаға, қай арнаға салсаңыздар да отқа солса отқа, суға салса суға, бүт интеллектуалды тұлғалар болды ғой. Бәрі азаттық үшін өзі жеті рет абақтыда отырған, Мәскеудегі үй қамақта отырған. Сонда барған бір ғана шегінісі өзімнің мұраттас, өзімнің үзеңгілес азаматтарға совет өкімет тарапынан қиянат жасалмайса екен. Маған да ешқандай қызмет керек жоқ, атақ керек жоқ. Бірақ кейін совет өкімет өзі алдап кетіп құлыққа салынған тұстар өте көп. Жұмахан Күдері де айтады ғой, Мәскеуде алаш танушы Мәмбет Қойгелді
өзі еңбектерінде архивтегі сұрақ-жауап барысында осы атақты биолог қазақтан шыққан мықты тұлға білесіздер қаншама зоологиядан биологиядан терминдер соның бәрін кітаптар жазған кейін Жұмахан Күдері әулетінің бәрін типл етті. Осы Жұмахан Күдеріұлыдан туған ұлдың өзі қазақтан шыққан тұңғыш КСРО-ның альпинизмден чемпион болған қазақ. Сонда Жұмахан Күдерінің естелігін Мәмбет Қойгелді ағамыз келтіреді. Бұлардың бәрін алашшысы бойынша 28 жылы қудалап, енді Тұрсын Жұртбай ағаларымыздың еңбектерінде тәпіштеп жазылды. Сонда енді анау вокзалдан бұлардың бәрін етаппен жан жаққа айдайды ғой. Сонда бір керемет естелік болсын. Керемет естелік бар ғой. Айналайындар, әлі бір топ азаматтар келіп жан жаққа бөлініп, жігіттердің рухын көтерейік деген кезеңде бізге Әлихан Бөкейхан келді дейді. Айналайындар, жүрғаларың түспесін, өздеріңді тік ұстаңдар. Не үшін сотталып отқандарды білесіңдер, кімдер сендерді қудалап отқандарыңды білесіңдер, бірақ істерің адал, мұраттарың айқын деген кезеңде бәріміз өнжірғамыз түскен ет бір еңсеміз рухтанып, бейне бір кәдімгі түрмекке гулаққа емес, кәдімгідей бір тойға бара жатқандай болдық дейді. Сондықтан алаш қайраткерлері деген, сондықтан біздің егер де қарап отыратын болсақ, осындай ғажап тұлғалар бізде Мәмбет Қойгелді ағамыз дұрыс айтады, иә? Махатма Ганди, Джавахарал Неру, Суя Цен деңгейінде тұлғалар дейді. Егер де, мысалы, Орта Азияда бүгінгі таңда, егер де Әлихан Бөкейхан сияқты тұлғалар, Байтұрсын Дулатұлы сияқты, Халил Омар Қарашы сияқты, Мұхамеджан Тұрынышбайұлы сияқты тұлғалар тап Өзбекстанда болса, иә? Ол бөтендей басқа болар еді. Неге? Өткенде Қоқан автономиясы дейтін болсақ, әр жақта бүгінгі Өзбек мемлекеті дейтін тұратын болса, осының бәрін негіздеген кім? Мұстафа Шоқай, Мұхамеджан Тынышбайұлы, Әлихан Бөкейхан. Көп Әлихан Бөкейханды негізінен мынау түркі идеясына, Түркістан бірлігіне қарсы қояды. Ол теріс пікір. Өйткені өзі мына Фламарионнан аударған еңбектердің бәрінде Түркістан ертіс деп негіздеп отырады. Ал батысшыл болды, вестерншіл болды, бірақ түптеп келген кезеңде түркі бірлігі басты өзегі болды. Сондықтан айта берсе әңгіме өте көп. Әлде насихаттау керек, алаш институты шама шарқынша еңбек атқарып жатыр. Әлі де амандық болса үлкен көп томдықтарды жарыққа шығару, әсіресе мынау алаштан оқып келіп жатқан жаңа толқынды қолдау. Өздеріңізге мәлім, алаш институттың қолдауымен осы алаштанушы Елдес Тоқтарбайдың Барлыбек Сырттанұлына қатысты зерттеуде жарық көрді. Ал енді Барлыбек Сырттанұлы деген Әлекең мен Әлихан Бөкейханмен өте сыйлас адам болған. Не құрғылық, мына қып мақала жазуы, Барлыбекті ұмытпасқа деп бүкіл алталашқа ой тастауы. Ал енді Барлыбек Сырттанұлының қазақ елінің ұстазы деген енді бұл енді жойқын дүние. Бұл әлемдік дипломатия, әлемдік демократия, әлемдік құқықтану дейміз бе, әлемдік конституциялық тарих тұрғысынан алған кезеңде бұл енді егер біз Американың Капитолийдің Джефферсонның ата заңдарын, конституциясын айтып тамсанып жүретін болсақ, енді оның әр жағы өзегінде осы алаштық рухтағы ата заң, конституция. Міне, сондықтан ол енді байтақ әңгіме дейсіз. Байтақ әңгіме, жойқын, жарқын. Ол енді тауысып түгесілуі мүмкін емес. Рахмет, рахмет көңіліңізге. Ана алаш институты туралы айтып жаттық қой жаңағы. Біздің қатарымыздағы жас жігіттер болсын, ағаларымыз бар, барлығы осы айналып келгенде алаш тану мәселесімен айналысады ғой. Енді біздің қанша дегенмен 70 жыл бойы советтік биліктің кесірінен бүкіл шығармалары өртеніп, кесіліп, түрмеге түсіп, бүкіл балалардың барлығы жан жаққа айдалып, сотталып, деп жаңағы айтқанда бірай жаңағы Жұмахан Күдерінің балалары сияқты Төрәлі Оспанов деген алаш банкирлердің бірі болған. Оның үш қызын үш жаққа жіберген. Және Қазақстанның жеріміз тыс қараймақ, біреуі Украинадан, біреуі Ресейдің тағы ішкі қалаларынан, сөйтіп үш қызы кейін жаңағы әрең деген тапқан ғой. Бір 40 жылдан кейін ба, 50 жылдан кейін, соңғы 90 жылдар бері қарай табылған екен. Ол кезде қыз кезінде кеткен жаңағы кішкентай жасөспірім бойжеткен қыздар енді үлкен болып жаңағы сақайып есейген кезінде қайтадан табылып жатыр. Ондай енді қатірет тағдыр басқа халықтар бар ма жоқ па білмеймін, бірақ біздің жаңағы 20-30 жылдардағы генацидтің көрінісі де халықтың ең маңдайалды тұлғаларына жасаған репрессияның. Ал енді бұны зерттеу ешқашан тоқтамайды. Осы жақында ғана Қазақстан президенті Тоқаевтың тәуелсіздік бәрінен қымбат деген мақаласы жарияланды. Онда алаштың тұлғаларын зерттеу, зерделеу, оны насихаттау керек те, әрі тоқтамауға тиісті. Және оны жасап шыққан адамдар, ғалымдар, зерттеушілер, алаштанушылардың еңбектеріне бағалану керек деп баса айтып отыр. Бұл деген сөз, бұл кейінгі келетін жас толқынға болсын, осы салаға дейінгісі келетін кейінгі буынға стимул беру керек. Олар
кызыктыру керек деп ойлойм. Дүрс айтасыз, эгер ойду сабакта айтсам болсак, осы президенттин жолдоунда өткөндөгү макаласында да мынау алаш кайраткерлери тууралуу тарыхый деректик фильмдер түшүрүлүү керек деген айтылды. Жанагы адам тагдыры дегенден чыгат. Мынау алаш билим комиссиясынын Ахаң Ахмет Байтурсунов башкарган 5 мүшөсү болгон. Солардын бири Биахмет Сарсенулу. Биахмет Сарсенулу өмүрдөн эрте кеткен азамат. Сол Ахмет Байтурсунов Биашым деп эркелеткен. Сол Биахмет Сарсенулу өзүнүн баласынын атын Алихан деп койгон. Одан кийин эндиги бир урпагынын аты алаш кателеспесем. Ал эми булардын тагдыры деген кандай? Булардын баары кийин 2-чү дүйнө согушка катышканда туткунга түшкөн. Сол жакта жүргөндө кандай немис айылы менен кошулган. Ал эми бундан кийин согуш биткенден кийин булардын эл келгенден кийин куудаланат. Ар жакта алаштын урпагы. Ал эми буну өзүнүн урпагы менен шекарада бетпе-бет кездешип Енді мына ксроның территориясын өтетін кезде кәдімгі советтік тоталитарлық жүйе қиянат жасап өткізбеген ғой. Сонда оның өзінің тұяғы ізбасар ана шекараның ана бетінде өзі мына бетте қалған сөйтіп үлкен құса қайғыры. Ал енді ана шекара асты дегенде Әсет Найманбайұлының алаш дастанын айтып жатырмыз. Бұл енді өте жойқын туындылардың бірі әсіресе мынау алаш идеясы оның Жапонмен байланысы деген кезеңде керемет ойлар айтады. 30 жылда оқумен үрге басып, Жапон бала келіп туын тікті дейді. Итан Жапон үлгісін үйрет алсаң, түндірген қараңғы заман ашылмақ деп айтады. Оны айтайын деп келіміз, алаш идеясын насихаттаған, олардың үрім бұтақтары қудаланды, қуғын сүргін көрді. Мына Жұмахан Күдерінің зайыбы Күдерина Насонованың естеліктерін алып қарайтын болсақ, сол жүйенің қайғы қасіретін танимыз. Сондықтан айталық, осы Алихан Бөкейханның ұрпақтары болсын, Ахмет Байтұрсын, анау Томскіге, Бәдір Исафайымыз Архангельскіге кеткен кездер болды ғой. Содан кинолар түсірсе, әрине бұл өзі кино арқылы сезімді өзі адамның жан әлемін қопаруға болады ғой. Соның бір өзегі осы алаш қайраткерлер. Осы жерде бір сұрақтың ұшығы шығады. Мына жаңағы бір біз алашты айтқанда негізгі бір активтерді айтқанмен де алашта да бір беймәлім тұлғалар өте көп қой. Мен мысалы Қаратайдың бейсегі деген адамды оқып қайран қалдым. Мысалы Жаңарқаның тікелей аяғынан тұруына соғысының сіңірген рөлі ерекше екен. Оны мынау кімнің кәдімгі балуан шолақтың ғалиясы бар мысалы соның туған ағасы болған адам екен. Енді Орынбек Бекіров деген секілді керемет адамдар болған. Осы секілді бір ақтаңдақ әлі бір есімін жұрт білмейтін есімі бір қаға берісте жатқан тұлғалар бар ма? Бар болса, қазір мына алаш қайраткерлері және оның қатарында болған ниеттестер бар ғой жаңағы барлық тізімін толық жинақталып болды деп айтуға болмайды. Әрине. Өйткені қазірдің өзінде мысалы 4300-ге жуық адамның есімі белгілі. Аты жөндері, не істегендері, қандай жаңағы сілтемелері бар. Ал енді осының барлығы бүкіл халық біледі ау деген нәрсеге тағы да тоқтала алмаймыз. Өйткені расында ашылып жатқан, зерттеліп жатқан тұлғалар өте көп. Біз жақында ғана Қырып алаш деген қоғамды құрғанбыз. Осы жаңа алашқа ниеті жақсы, осы саламен айналысатын жастардың жұмыс тобы. Елдос Тоқтарбай, Үшқын Сайдырахман, Еркін Рахметолла тағы да жас мамандар бар, жас зерттеушілер. Оны алғашқы кітабы ретінде Ғазымбек Бірімжанов деген кісінің кітабын шығарды, шығармалар жинағы. Бұл жаңағы сол кездегі алаш осы әлекеңдермен иықтас жүрген Ахмет Бірімжановтың туған бауыры. Ғазымбек Бірімжанов деген кісі алаш партиясының программасын жазуға қатысқан адамдардың бірі. Бұның да жаңағы көп еңбектері жинақтала қоймаған, алғаш рет сол баспа жүзін көріп отыр. Оның ең бір өміріндегі ең екі кезеңді маңызды нәрселерді айтып өткен ғой. Біріншісі 1921-22 жылдары ашаршылық бар ғой. Түркістан өлкесінде болған, Сырдарияның бойында болған осы ашаршылықта қаным қайратымен болсын, өзінің жаңағы қаржысымен болсын, күш жігерін аямай жұмсаған адам екен. Бір қызығы сонда жаңағы өзі жұмыс істеп жүрген жерінен жаңағы кезекті еңбек демалысын алады және уақыт алады. Сонымен бірге еңбек демалысымен бірге айлық та берілмей ме? Ақша беріледі. Соның барлығын ақшасын алады да жаңағы қорға аударып жібереді екен. Міне сондай пассионарлық тұлға. Ұлтқа жаны ашыған, елдің халқының тағдырын ойлаған адам. Екінші жас бола тұра жаңа программаны жазған ең жасы осы кісі және сол кездегі үкіметтің жаңағы сол жақтағы Қоқан автономиясы деген сияқты Өзбекстанның республикасы солардың несімен бағдарламасымен Германияға оқуға барған тұрар рысқұловтар қол қойған сол
Түркістанды қазақтардың ішінде 5 қазақ болған, осының біреуі осы Ғаділбек Бірінжан. Кейін жаңа соң жаңа кім олар ана жақта Мұстафа Шоқаймен кездескен. Одан кейін Тұрар Рысқұлов артынан іздеп барған, олардың қалдары қалай екен. Жалпы түркістандық дейді. Оның ішінде ферғаналық, бұхарлық, өзбекстандық барлық студенттерін барын қосқан Түркістан. Міне осындай екі үлкен маңызды Ғаділбек Бірінжандың алашқа үлкен еңбек сіңірген көтеруі. Керемет директор екен. Одан бөлек біз жаңа Қырбалас қоғамдық қоры биылғы жылдың соңына дейін осындай белгісіз алаш тұлғаларын, белгісіз алаш зиялыларын, әсіресе мұғалімдерін, дәрігерлерін сондай шығарсақ деп отырмыз. Оның бірі Сейіт Баттал Мұстафин деген кісі, алаштың қайраткері, мұғалім, зиялы, алаш журналын шығарғандардың бірі. Одан кейін Біләл Малдыбайұлы деген кісі, осы Көкшетаудан шыққан. Сол сияқты Мұстахым Малдыбайұлы бар. Берікбол Малдыбай деген тар. Бір Малдыбай деген әулет фамилия бірдей, бірақ қазақтың әр өңірінен шығып отырған үш қайраткер. Сол сияқты осындай белгісіз қайраткерлер шығару ойымда бар. Алдағы жұмыс жоспарымыз осындай. Мына Надя апайды айтып отырсыз. Надя апай Батталова, Сейіт Баттал Мұстафаұлының туған қызы, осы таяудаған өмірден өтті. Өйткені ол кісілермен біз анау Есіліктегі алаш деген кітапқа материалдар жинаған кезеңде хабарласып тұрған едік. Сол өкініштісі Сейіт Баттал Мұстафаұлының шығармалары, өзінің әкесінің шығармалары жинаған жарыққа шыққан көре алмаған. Жалпы бізде осы алаш қайраткерлерінің жаңағы өзіңіз айтып отырған Мұстахым Алдыбайұлы бола ма, Сейіт Баттал Мұстафаұлы бола ма, әлі де түгенделмей жатыр. Барымыздың өзін әлі жариялымай жатырмыз. Жекелеген азаматтардың ыждахатымен, қажыр қайратымен, солардың тырбануымен болып жатыр. Сондықтан мұндай еңбектер өзі әлі де бізге керек. Неге десеңіз, бір ғана Әлихан Бөкейханның өзі 15-16 том, ал енді ол әрбір томының өзі 40 баспа табақтың, 50 баспа табақтың көлемінде. Сондықтан мынау алашқа ниеттес тілектес болғандардың өзі тізімі осында үлкен алаштанушы ғалым Ербол Ерденбекұлы ағамыз тізіп жатыр. Ол архивті қопарған сайын дүниелерді арқап шыға береді. Осы былтырларда Мәскеуде архивте болғанда сондағы мұрағатта еңбек ететін мамандар айтады, сіздердің қолыңызға бүгін сол кезеңдерде енді ана Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы, Әлімхан Ермекұлы, Жүсіпбек Аймауытұлы сынды алаш қайраткерлерінің жекелеген тергеу істері қолға түсті. Ал енді бізге дейін де ағаларымыз қараған, мысалы Мәмбет Қойгелді ағаларымыз деген сияқты енді әрбір неге қол қойылады, бірақ та бұл ертең бүгін бар да ертең жоқ болып кетуі мүмкін дейді. Сондықтан осы бізде әлі де енді мынау мұрағат 2025 деген мәселе қолға алынып жатыр ғой. Негізінен өзі мемлекет деп айта бергенде болмайтын шығар, бірақ қалай дегенмен де кезіндегі алаш меценаттары сияқты бір қаржылы мықты азаматтардың қолдауымен сол көшірмелердің бәрін ала келетін уақыт жеткен сияқты. Алдыңғы жылдары біз осы Сұлтанхан ағамыз мына Белоруссия астанасы Минскідегі архивте болғанда 16 жылғы Батыс майдандағы қазақ азаматтарының тағдырына қатысты дүниелер, олардың бәрі кәдімгідей жоқтаусыз жатқан дүние. Енді біраз уақыттан кейін олардың бәрі өзі жойылып кетеді. Неге десеңіз, біз мына Мәскеудегі архивте қарағанда ГАРФ бар, РГАСПИ деген үлкен мықты-мықты Ресей Федерациясының атақты архивтерінде біз енді кіріп өзіміздің ғана қойып кеткен көшірмелерді, құжаттарды аламыз ғой енді біздің ұлттық зиялыларына қатысты. А енді бір бөлікте кәдімгідей жойылуға к списанию деген акт жасап үйіліп жатыр. Оның ішінде біздің де қаншама дүниелер бар. Сондықтан жалпы осы жағынан алғанда елімізде, Қазақстанда қолға алынатын істер өте көп. Әсіресе олардың ұрпақтарынан, үрім бұтақтарынан естеліктерді жазып алу деген мәселе өте көкейкесті. Мұстахым Малдыбайұлы дейді. Мұстахым Малдыбайұлын айтқан кезеңде ол кісінің өзі баласының атында Әлихан деп қойған. Сол Әлихан Мұстақымұлы кезінде мына Қарағандыда Есеп деген партия болған, соның өзі бірнеше толқыны бар. Сол соңғы толқынның бірі Кәрім Сағабай. Кәрім Сағабай, одан кейін Мақсым Омарбекұлы, енді ана жақта Кәмел Жүністегі, Махмет Назарұлы, Бүркіт Сұқақұлы деп кете береді. Мен сол кісі кезінде Әлихан деген осы Мұстақым Алдыбайұлының балаларымен хат жазысқан. Сотта естеліктер жазып алмаса да сол көп дүние хаттарда тұр, эпистолярлық жанрда. Бір жағынан біз көп дүниелерді өзі жоғалтып алдық. Осы Мақсат Тәжмұрат пен бір бай ағамызбен алаштанушы Ғұмар Қара Шәңгерейдің еңбектері жазды. Сол кісі өзі айтады, естелікте алаш деген кітапқа естелік жазып беріңіз деген кезінде ол кісі жазып берді да,
Сонда шында да біз үлкен байлықтың ортасында жүріп, дәл қасында жүріп мән бермекпіз деп, ана Дәулетжан Күсепқалиұлы бола ма, Айтыл Халилдос Мұхамедұлы бола ма, ана Батыс Қазақстанға қатыстылғанда, Батыс Алашордаға қатыстылғанда сол дүниелерді көбін жазып алмай қалдық дейді. Сондықтан әлі де алаш тануда жекелеген тұлғалар өте көп. Аймақ-аймақ бойынша зерттетсе де артық болмайды әрине. Өйткені мына Семей, Шығыс Қазақстан деген кезеңде атақты Ереже Бейтбайұлы мысалы, ол кісілер мысалы зерттелді. Иә, зерттелді деп айта алмаймыз. Бұл үлкен әулет қарап отыратын болсаңыз. Отыншы да қатты зерттеліп қойған. Зайсан дейді мысалы, Заңғар бауырым өзінің туған жерлерде Отыншы Әлжанұлы айталық. Сол сияқты өзі жекелеген тұлғалар өте көп. Зерттейтін өзі негізі алаштану деген бағдарламаны мектепке жоғары оқу орындарына енгізетін. Сонан кейін мына фольклорлық практика деген бір өзі қалыптасқан дәстүр бар ғой. Фольклорлық практика, педагогикалық практика деген сияқты. Сонда экспедициялар бізге керек сияқты. Сөйтіп дұрыс айтасыз. Жинап алмасақ әлде кеш емес, өте көп дүние бар. Мен айтайын сіздерге, осында Ахмет Ілиясұлы деген өте мықты шығыстанушы, жапон тілін оқыған мықты маман бар. Соның ұрпағы Фараби осында тұрады. Өткенде ол ақсақалмен сөйлесіп біраз дүниелер жазып алдық. Ал енді ақсақал Фараби деген аты ол үшін, қазақ үшін ол кезеңде тосын. Біз білетін Мағжанның Түркістан циклындағы өлеңдерінде Фараби кім түріктің кім кеміткен музыкасын Фараби тоқып шықты, домбырасын дейді. Сол ақсақал айтады Фараби деп. Мағжан Жұмабайұлы болса біздің алыс қайраткерлер тоқайласып жиналып дүрілдетіп тулатып шілдеханада мына жүгірмектің атын Фараби деп қойдық деген сияқты. Ойбай. Сондықтан естеліктің өзіне келсек көп дүние жинап алуға болады. Рас. Сон бойы жаңа сіз жақсы нәрсе айттыңыз ғой. Мына студенттерді, оқушыларды жазғы каникулға жіберген кезде ауыл туралы жазды. Бізде студент болдық қой енді, сол кезде бізді жіберді. Бірақ енді ол кезде оның талаптары да басқа, шарттары да басқа. Егер бірақ мен сол кезде ауылға барғанда басқа мәселелерді іздеп жүрдім. Сонда біз жақта мысалы шіліктер деген жазық бар, сақтар мекені болған. Осы шілсі жағында Зейнолла Бұртабай деген кісілер, оның Бұртабай деген аға сұлтан әкесі, солар мекендеген жер ғой. Соның тікелей бір аға Жоңқабай деген кісінің ұрпағы, немересі Мұрат деген үлкен ақсақал болды. Ауылдағы ең шезірі қария. Шезірден жатқа соққан ана кісінің сол кезде жасы 81 емеде, 81 ма, 85 па, сондай болатын. Соны барып сұраймын, осындай осындай. Сонда ол кісі сол кезде айтып отыр, менің аталарым дейді, Зейнолла осы Әлихан Бөкейдің хат жазған 1913 жылы. Ол хаты қазақ әдебиетінде шығыпты. Ол хатқа Әлихан жауап жазған екен. Жауап хат Зейнолла Бұртабайұлына жазыпты. Ол хатты жазар алдында басында Әлиханның өміріне шегін жасау керек. 1901-1903 жылдары Шербин экспедициясына қатысқан және сол кезде қазақтың мына солтүстіктен шығысқа дейін бар жүріп өткен жолы. Қай жерде қандай өсімдік өседі, жердің астында не бар, үстінде не бар. Осының барлығын зерттеді ғой. Сол кезде шілікті туралы жазады, бұл жер малдың кіндігі. Мал өсіретін жер нағыз. Егер бұл жерде малды немістеп одан әгі шығатын өнімдерін бәрін құрт майыс бәрін айналдыратын болса, ол Даниядан кем түспейтін ел болады мына жер. Сонда сол жердің арасында да басқа нәрсе бізде егін шықпайды, сонда малдың ғана күн көріп отыр ауылың әлі күнге дейін. Сонда бір ғасыр, бір жарым ғасыр бұрын осы кісілер айтып отыр ғой. Анау егін шықтыңды бәрі өсірсеңдер дұрыс шықпайды, мал ғана болды бұл жерде. Сонда жаңағы ақсақал айтар, осындай менің бабам Әлиханмен қарт жазған. Соны анан жазып алған мен соны. Соны кейін бір 2017 жылы ма, 18 жылы ағасының кітабын шықты ғой осы естелікті қалыс деген. Сонда Сумақан Төре бауыры, Сумақан Төренің естелігі бар. Не білемін ғой Әлихан туралы? Қарқаралыда Хасен ағаймен дос болды. Менің ағам жаңағы кім? Әлихан дейді. Екіншісі Зайсан уезінен Қыдырмолда Қажымен дос болды. Құрбанғазыұлы Қыдырмолда дейді. Міне осы біздің аймақтағы шыққан белгілі тұлғалардың бірі, алаштың қатарын ниеттес адамдар. Ана басқа қайраткерлер сияқты үлкен қайраткерлік көрсетпеген, бірақ ниеттес адамдары, қол астында оқыған туған бауыр Мырзатарық деген кісі, Мырзатарық Құрбанғазы деген шығыс Түркістандағы алаш идеясын жалғастырған адам. Міне осы бірінен ілік болып кете берер ғой жаңағы. Сол кезде менің практикаға басқа нәрсені өз шартын орындамай басқа нәрсеге түсіп кетемін. Сол алашқа деген осы сол кезде басталған сияқты. Індететін болса көп қой әңгімесі. Мынау енді жаңағы Әлекеңнің 150 жылдық деген бір сөзден шығады. 16 жыл енді Әлекеңнің ЮНЕСКО бойынша 150 жылдығы болды ғой. Қалай болғанда да бізде енді сәл жұпын өткендігін жасыратын түк те жоқ. Бір жетім қыздың тойындай болып өтті. Ол бәрімізге мәлім нәрсе.
көп адамдардын аузунан эстидим сол кезде Түркиядагы Гази университети өзүнүн корпусунун барлыгын Алекеңдин сүрөтү менен портрети менен түгөл көмкөрүп сондай ашекейлепти деп. Энди түрктөрдүн де ғалымдарынын аузунан эстип жүрмүз го жалпы Алихан Бөкейхан, Мустафа Шохай бул иси түрктүн тулгасы ол жеке қазақтық емес деген сөздерді жиі эстип жүрмүз. Мен құрметті зияке өзің Түркияда болдың, Әлекең жайлы баяндама жасадың. Жалпы түрік жұртының біздің тұлғаларға деген көзқарасы қалай екен? Не дейді? Біз барған кезде олар енді біздің осы Мұстафа Шоқайды әсіресе қатты біледі. Ахметті, Міржақыпты, Мағжанды жақсы біледі. Соның Әлекеңді олар деңгейдегі білетіндей біле қоймайды екен. Бірақ ол жақта біздің бір ғалым апайымыз бар, Гүлжанат Ержүрлатин. Осы кісі сол жақта оқып, сол жақта қалып қойған, тұрмысқа шыққан деген сияқты. Ол кісі сол өзі жүрген жерінде осы біздің қайраткерлер алашты айтар екен. Ана Хулия Касапоғыл деген кісіге, ол кісі бұрын басқа қалада зерттеп жүрген адам екен. Ол кісіге осындай біздің Әлихан деген көшем бар еді деп айтқан кезде, ана кісі сол жаңағы осыны ары қарай үндетіп, зерттеп, үндетіп, қазір енді сол ана жақта Түркиядағы Гази университетіндегі ең белді профессорлардың бірі. Осы алаш тақырыбында ізденіп жүрген. Расында да біз барғанда ол жақта Әлекеңді басқа тұлғалар сияқты біле қоймайды, бірақ біз барған кезде екі конференция болды, екеуіне де міндетті түрде тек қана Әлиханды қойып отырмын. Өйткені ол жаңағы Мағжан болсын, ол Міржақып болсын, ол жаңағы Мұстафа Шоқай мен Ахмет болсын, барлығының басында да тұратын тұлға ғой. Өйткені барлығының басын ұйымдастырған, олармен серіктес болған сенімді серіктеріне. Мысалы, құпия сырын кімге айтады? Ахметке және Міржақыпқа айтады, ең сенімді серігі. Ешқашан сыр ашпайтын, сатпайтын деген сияқты. Міне осындай нәрселерді біз оларға жеткізіп, шамам келгенше айтқан болатынбыз. Және енді қазіргі де біздің елімізде көп нәрсе сол кезде жаңа Гүлжанат апайдан естігеніміз. Осы Әлекең 150 жылдығын өткізген кезде университеттің алдында үлкен жаңағы билборд ілген. Әлихан Бөкейхан ЮНЕСКО-мен тойланатын эмблемасын қойған. Тура сол университеттің жанында осы Анкара қаласының ең бас ауруханасы бар екен. Сол ауруханаға кірген кеткен адамның барлығын қараған ғой жаңа билбордта. Содан кейін ана кісілер айтады, кейін зерттеу жасадық дейді жаңағы ақпаратқа сол екі үш күндегі. Сол мерейтой өткізді ғой Гази университетінде, сіздер бардыңдар ма? Сол кездегі үш төрт күндегі болған ақпараттарға сілтеме мониторинг жасаған кезде Google арқылы көп адам іздеген екен Әлихан Бөкейхан кімді. Сонда айтады, аурухананың 90% соны іздеген. Университет жаңағы ауруханаға кетіп бара жатқанда шыққан кезде ананы Google-деп іздеп қараған ғой. Бұл кім деп? Сол кезде сондай бір керемет естелікті айтады екен болған оқиға. Қандай жақсы. Сәл толықтыра кетсем, өйткені Әлекең шынында да энциклопедиялық тұлға. Ол түркі әлемінің бірлігі деген мәселеге әсіресе мынау Еуропа империалистерінің талқысына түскен түрік бауырларымызды енді Мағжан өлеңмен жоқтағанда алыстағы бауырыма, ал Әлихан Бөкейхан мысалы өзінің «Стамбул қылғылары» деген мақаласында да осы еуропалықтардың кәдімгідей бір әділетсіздікпен Түркияны қыспаққа алуына қаттысын пікір айтады. Ал енді әр жақта анау Тағир Шағатай деген мықты мынау Түркістан тумасы болған, ол кезінде өзіңіз айтқандай кезінде Қазымбек Бірінжанұлы сынды Германияға барып оқыған, кейін сол жақта қақ қойып Түркияға өткен, кейін Міржақып Дулатұлының атақты Оян қазағын 35-ші жылы аударып Кемал Паша Ататүрікке берген. Ал енді Түркияда Әлихан Бөкейханның есімі 70-ші, 60-ші, 80-ші жылдары өте өрісті, насихатталды. Өйткені Мағжан мұрасынан ол жақта кандидаттық магистрлік жұмыстар қорғалды. Ал енді өзіміз білеміз Хасен Оралтайдың шығармалар арқылы Түрк елі деген журнал шығып, сонда кезінде Алаш қозғалысының автономияның 50 жылдығын қателеспесем атап өтіп, сонда журналда берген. Сонда Түркияда шын мәнінде осы Қазақстанда Қазақстаннан бұрын біздің алдымызды орап кететін тұстар өте көп. Өйткені олардың Мағжанға деген құрметі, өйткені Мағжан бүкіл түрік әлемінің Түркістан екі дүние есігі ғой, бесігі ғой деп тұранға жер жүзіне жер жеткен бе, тұралының ерлеріне ер жеткен бе дейді. Енді архетипізді тірілткен тұлға ғой. Ар жақта Шәкәрім бар, өздеріңіз білесіздер, қазақтың түп атасы батыр түрік деп келеді ғой. Сондықтан Қазақстандағы кейбір мәселелерді жаңағы Заңғар бауырым айтқандай, өзіңіз айтқандай Түркия тарапынан үнемі толықтырылып, өзі Түркияда мысалы мына біздің Мағжан, біздің Міржақып,
Ali Khandardan nasihatталып конференциялар өткізілуі, ұлықталуы. Және де біздер енді осында бір конференцияда қатысқанда, сонда бізде өзі конференцияға күшпен мәжбүрлеп келеді ғой енді, жасырмайық. Сонда акты өзі толатын болса, енді сонда ждақатпен келгендерін саусақпен санарлық. Ал енді ана жерде сол конференцияға қатысқанда, мысалы, мынау біздің ғалымдарды тыңдауы. Енді біз өзіміздің қазақ тілінде баяндама жасаймыз, ана жерге жиналған сол Түрк әлеміне, мәдениетіне, рухы жақын білім алушылар, магистранттар, докторанттар деген сияқты. Солардың бәрінде бастан аяқ қатысып отырды. Ғалымы бар, шәкірті бар. Содан кейін қатысқан кезеңде де ұждақатпен, кәдімгі көзінің оты бар дейді ғой. Сосын кейін біз өзіміздің жаңағы Гүлжанат ханым, одан кейін Хулия Қасабоғлы ханымдардан сұрайтын болсақ. Нергиз Бирай. Иә, бұларды айтады. Олар Алаш арбулары деген топта құрған ол кісілер. Қажап насихаттап жүр, сонда айтады. Бұл жерде тек қана түркі әлемінің бірлігі, түркі әлеміне тарихи қызмет еткен алашшыл тұлғаларды қадірлейтін, бағалайтын адамдар, кездейсоқ адам жоқ дейді. Сондықтан олардың бәрі бізді ата жұрт ретінде, түріктің алтын бесігі ретінде бағалайды да, осы түркі әлеміндегі алтын бесіктің азаттығын, тәуелсіздігін сақтап қалған Әлихан Бөкейхан сияқты тұлғаларға өздері әрқашанда қарыздар санайды. Ол жерде тек қана Әлихан Бөкейханды емес, бұл жерде айталық атақты тәржіманды шығарған Гаспаралыға, Маржаниға, Каюм Насыриға деген олардың құрметтері өте зор. Өйткені біздің мәдениеттердің көрсеткіші ғой. Қайраткерлер, Бөкейхандар кезінде Міржақып, мынау біздің Мұхамеджан Сералыұлы, осы Әлихан Бөкейхан, Халел, одан кейін Хайреддин болған байлардың өзі Гаспаринскийлерде. Жоқтаған Каспийскийларда өзі Мұхамеджан Сералыұлы өзінің бір некролог мақаласында түркі әлемі өзінің аса қайғысынан, өзінің жоқтаушынан айырылды дейді. Сондықтан да түркі ия сияқты мемлекеттердің осы біздің тұлғаларымызды тануға деген үлкен күш қуатын болуы біздер үшін мақтаныш. Өзі Түркияға барып сол елде насихатталып жатқанда өзі бейне бір өзінің отаныңда отырғандай, өз үйіңде отырғандай күйге енесің, олардың бізге деген құрметіне тәнті боласың. Ал біз не істеп жатырмыз түркі әлемінің тұлғаларын насихаттауға деген кезеңде ойланып қалатын тұстар бар. Өйткені түркі әлеміне бірлік деген ол тек қана қазақ, түрік, өзбек қана емес, ол әзербайжандар, Зейнол Ғабиден Тағиып деген өте мықты тұлға болған кезінде батыс Қазақстанда Шәңгерей Бөкейұлы, Ғұмар Қараштар, Елеусін Бөйрен деген қазақтар, Қазақстан деген газет шығарған кезеңде Ғұмар Қараш пен Елеусін Бөйрауылын жібереді. Сол кезеңде кейін Ғұмар Қараш атақты өзінің Баку деген очеркін жазған. Сол сияқты тұлғалар өте көп болды. Бұлардың бәрі бізді қолдап, бізді әр қашан демеп отырды. Сондықтан түркі әлемінің бірлігі деген ол 250 миллион мұғдарындағы халықтардың арманы аңсары бірлігі деген. Өткенде ғана Жириновкин үрейін сұраған осы жағдай. Сондықтан ол түбі түркі әлемінің бірлігіне біз біртіндеп барамыз. Өйтпесек болмайтын да секілді. Өйткені шын мәнінде Бөкейхандардың өзі түркітану. Бұларда өзі орыс зерттеуші ғалымдары, мысалы біз Түркияны айтып жатырмыз, одан бөлек орыс зерттеуші ғалымдары, оларда Насиглов деген, Алпатов деген мықты-мықты түркітанушылар бар. Солардың кітаптарын оқып қарайтын болсаңыздар, репрессированный түркологи дейтін болсаңыздар, Әлихан Бөкейхан, Қошке Кемеңгерұлы, Ахмет Байтұрсынұлы тұр. Одан кейін енді келесі кітап шыққан осы ғалымдардың репрессированный востоковеды деген кезеңде тағы біздің қазақтар тұр ғой. Неге? Өйткені Әлихан Бөкейхан, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы сияқты тұлғалар, бұлар ренессанстық тұлғалар болады. Неге дейтін болсаңыздар, мына түркі әлемінде мысалы мына өзбек халқына, қырғыз халқына қатыстылғанда анау юдахин деген, полифамтер деген әліпбиелеріне дейін жасап берген ғой. Емлесіне дейін кәдімгідей бұтарлап білесіздер. Ал енді біздің әлемімізде өзіміздің ахаңдар ғой. Ахмет Байтұрсынұлы сияқты тұлғаларымыз, Бөкейхан сияқты, бұлар бір бірін толықтырып отқан. Өзі кезінде Әлихан Бөкейханға бір мықты-мықты туынды арнаған алаш қалам қайраткерлер дейтін болсақ, солардың бірі осы Ахмет Байтұрсынұлы Достыма хат деген өлеңі бар. Бір енді осы шығарма қырбасының тәрімі. Достыма хат деген өлеңінде бір үлкен, бір риясыз көңілмен толқып
Қазымас қара жолды сұң қармай. Теңгір тебіренеді. Үлген өліктен өрге сүйреп шығармай, қырбастың қармай дейді. Қырағы қия жазбас сұң қармай, қажымас қашы жолға тұлпармай, үлген өліктен өрге сүйреп шығармай, қырбастың қармай дейді. Қашап. Қашап. Нақты берген ғой портреттер. Енді сол Көкбай. Көкбай. Шырағым жалғызымсың қазақтағы дейді ғой. Нарқын қандай білген. Енді осы жерде бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы қазір мына қазақтың мәдениет танушылары, әдебиет танушылары, жалпы интеллектуалдары қазақ қара жерден бөлек тұрған жоқ. Қазақтың жалпы ойлау ауқымы әлемдік контексттің негізінде болу керек деген дүниелерді көп айтып жүр ғой. Осыған байланысты менің рухани ұстазым Таласбектің де Тәттімбетті Шопенмен жақындатып, Шопеннің мазуркасымен жақындатып, күйіндегі табиғатты сол да бір қадам басу ғой, сол жаңағы түсініктерге қарай жылжуы. Айтқым келіп отқаны, не десек те, ол адамзаттың тарихы деген ол тұлғаның тарихы. Ал Әлихан Бөкейхановтың адамзаттық тұлға екендігінде дау жоқ. Осы жерде екеулеріңізге пар сұрақ. Жалпы Әлекеңді кіммен салыстыруға болады? Әлемдік тұлғалардың ішінде кім жақын? Әлде артықшылығы бар ма? Мен сол жаңа Түркияны көрдім ғой. Иә, осы сұрақпен кесек. Сол өзің әр адам өзің көрген нәрсесін мен көңілге түйіп көрек қой. Түркияны көргенде де Ататүріктен басқа енді бірінші тұрған адам сол. Әрине. Және біздің академик Мәмбет Қойгелді ағамның сөзі бар ғой. Егер Түркияда түріктер үшін Ататүрік қандай болса, біздің қазақтар үшін Әлихан да сондай. Осы жерде сөзіңізді білейін. Ататүріктің осы дулатыптың оян қазағы мен Башылық қалды деген сөз қаншалықты рас сөз? Алыстағы бауырыма деген өлең. Шақатай аудармасымен 35 жылы жарық көрген. Алыстағы бауырыма деген өлең бар. Мына естелікте қалып іштен кітап түсінген. Шана қара шайқатына бөлінеді. Тағы Шақатай. Ол кезде жастай шайқат сөйлеген. Сол таратып айтсаңыздар. Жақсы. Сосын? Сол сияқты Индиядағы үндістер үшін Махатма Ганди, анау жаңағы Латын Америкадағы Симон Боливар қандай болса, Ататүрікте сондай деген сияқты. Ол осы сөзбен келіспеске амал жоқ. Осы сөз. Одан бөлек әлемдік тұлғалар дегенде есімізге түседі. Әлихан Бөкейханның бүкіл шығармаларында сонау Аттиладан бастап, Шыңғыс ханнан бастап, осы өзінің өмір сүріп жатқан замандастарына дейін 100-ден астам үлкен-үлкен қайраткерлердің есімдерін жазады. Соның бірі мысалы мына жерде түрік Хусейн Хилми деген паша болған. Көрсетіп камераға. Халами паша. Халами паша деген мақаласы бар. Бұл кісі керемет елші болған түрік заманында Осман империясының соңғы кезеңдерінде өмір сүрген және қай жерге барса да дипломатиялық жолмен келгегі мәселені шешетін қайраткерің бір деп тамсанып тұрып жатады. Және мақаланың соңында жігіт болсаң осындай жігіттердей бол деп жаңағы өзіміздің қазақ жігіттеріне насихаттайды, үлгі ретінде көрсетеді. Міне осылай жұмыс істе. Ер жігіттің жұмыс, ер жігітке не керек? Жұмыс керек. Жұмыс болғанда елдің жұмысы, жұрттың жұмысы осындайдан көріну керек деп. Одан кейін қазақтарға жаны ашыған басқа орыс империясының құрамында істеген қайраткерлер бар, саяси қайраткер, өз достары бар, Патанинен бастап кете береді. Соның бірі мына Николай Скалозубов деген кісі. Ол кісі жаңағы Қарқаралыдан айдалған бірнеше он шақты жігіттердің барлығын түрмеден босаттырып қайтадан еліне қайтарған. Сондай. Содан кейін немістің атақты Август Бебель деген философ жаңағы саясаткер бар. Осы кісі туралы да. Одан кейін француздың атақты Жан Жорес деген қайраткері бар. Осының кісі атылып өлетін туралы некролог жазады да, ар жағында оның қызметін көрсетеді. Сонда осындай ондары барлығының бір ғажабы осы некрологтардың барлығының соңында жігіт тусаң осылай ту, жігіт болсаң осылай жаса деп аяқтап отырады. Міне Әлекең ғажайып сол өзі сол әлемдік геосаясатты бақылап отыр. Және соның ең мықты деген басына шыққан тұлғалардың барлығында өмірбаянымен танысып беріп отыр. Енді осындай болатын болса ол өзі де сондай биікке шығып отыр деген сөз ғой. Меніңше сол өз замандастарында қандай биікке көтерілген адам болса соның барлығымен де салыстыруға болады. Міндетті түрде.